Assalamu alaikum Qazaq eli. Turblem Center mekemesi. Bugün 26 may 2022 yıl. Eriulde turganımızga 13 gün boldu. Eşkanday başçılık, hükümet başı meseleni şeşüge aralasıp jatkan jok. Biz mında özümün tikeli osu mına ujumdık dauga jalgan akparat kılıp taratkan zamakim Hudibayev Nurberген мырзаның айтқан әңгімесіне мында түбегейлі жалған ақпараттар екенін 23 күні Мұратбай Жұмағалиевтің Facebook парақшасында біз мына мекеменің барлық финансовый жағын барлығын тексердік, ешқандай да мекеменің жалақыны көтеруге жағдайы жоқ деген сияқты бір ақпараттар берді. Солардың барлығы жалған екендігін мен дәлелдеп береміз міне мына халық. Өйткені ол комиссия қатысып, комиссияда мүше болып қатысып, ешқандай да документтерге, ешқандай да ақпараттарға көз жеткізген жоқ. Соған қоймай, ол көз жеткіздім, барлығын көрдім деп ақпарат таратып отыр. Ынтымақ салалық кәсіподақ ұйымы, Маңғыстау облысы филиалы, Шайымов Төлеген Менсейтұлын, осы бізді міне, осы халықты айдақтап, қолдарына документ жасап беріп, соның айтқанымен жүр деген сияқты ақпарат таратты. Ешқандай да мына халық ешкімнің айтқанымен, ешкімнің дегенімен жүрген жоқ. Ол жалған ақпарат. Худибаев мырза, сіз даже ол Менсейтұлын танымайсыз да, көрген де жоқсыз. Ондай жалған ақпаратты сіз таратпауыңыз керек. Өйткені біз мында халық талабымызды заңды қойып отырмыз мекеме басшылығына. Үкімет тарапынан ондай жалған ақпараттарға біз жауап береміз. Келсін осы халықтан сұрасын. Ондай жалған ақпараттарды анда кабинетінде отырып таратпасын ешқандай да. Ол екі сөйлеген. Мына халықты одан ары қарай ашындырып жатсыңдар. Міне біздің мекеме басшылығы өзіңізге де жасаған осы күнге дейінгі әрекеттерін өзіңіз көзіңізбен көріп келдіңіз. Бірақ сол жерде бірде біреуінде айтқан жоқсыз сіз. Біз мекеменің барлық қаражатын, барлық жағын қарадық. Бұл Меритеман Бақытжан, Жандос, осы кәсіподақ мүшелері Төлеген Менсейтұлының айтқанымен жүр деп, соның жазып берген хаттарыменен жүр деген сияқты ақпарат тараттыңыз. Ол жалған ақпарат. Ешқандай да ешкім мындай біреудің айтқанымен, біреудің дегенімен жүрген жоқ. Бұл халықтың талабы, бұл халық мекемеге өз талабын қойды. Өйткені ол өткен жылдан бері келатқан мәселе бізде. Орындалмай келатқан мәселе. Келісіп тұрған халықты. Сөзіңізді өткізе алмай осы мекеме басшыларына. Келістіре алмай, өзіңіздің талай мәрте осы басшылыққа кіре алмай да кеткен күндеріңіз болды. Соны неге айтпайсыңыз? Жалған ақпарат таратып мында халықты біреудің айдағына жүр деп, айтқанына жүр деп, қолдарына хат жазып беріп, дайындап берген хатыменен солай әрекет жасап жатыр деген жалған ақпараттарыңызға біз міне осы халық сізден жауап күтеді. Осы мәселеге шешіп, осы халықтың мәселесін шешуге ешқандай да әрекет болып жатқан жоқ үкімет тарапынан. Және де замаке міне Худибаев мырза, сіз мына біздің мекемеге бекітілген үкіметтің адамысыз да. Екі жүзді сөйлеп отырсыз былай да айтқанда мында. Мында келіп басын жамандап, анда басын сол жамандап. Сол айтқан сөздеріңізге мында халықтың алдында келіп жауап беріңізші. Мен сізге дәлелдеп көрсетіп берейін. Қай нәрсені көрдіңіз, қай нәрсені кімнің айтқанымен, кімнің айдақтағанымен жүргендігін. Талаптар орындалсын ба? Ешкімнің айдағанымен жүрген жоқ. Талаптар бірауыздан орындалсын. Халық талап қойды, талапты орындауға мекеме басшылығы міндетті. Талаптарымыз орындалғанша тұрамыз ба, жігіттер? Тұрамыз!